Өздеріне қарасты аумақты қоқыс қалдықтарымен ластаған үшін қарағандылық кәсіпкерлерге шамамен 3,5 миллион теңге айыппұл салынды. Шенеуніктер мен полиция қызметкерлерінен жасақталған мобильдік топ қоқысты рұқсат етілмеген жерлерге жинақтау маңайды ластау жайттарын анықтады. Тазалықты тәрк еткендердің біріне хабарлама жазылса, қайсы біріне әкімшілік құқық бұзушылық үшін хаттама толтырылып айыппұл өндірілмек. Сәуір айында қаламыздың учаскелік инспекторлары әкімшілікті құқық бұзушылық жөніндегі кодекстің 505-ші бабына сәйкес 1220 заң бұзушылықты анықтады. Орта кәсіпкерлік өкілдеріне қатысты 3 әкімшілікті хаттама толтырылды. Қоқысты қордалаған үшін жеке тұлғаларға қатысты да 7 дерек нақтыланды. Қоқысты қайда апарып төгуді десек, қала сыртына, күнгей аумағына, үштөбе бағыты жағына, түнгілік уақытта басқа да уақыттарда апарып төгеді. Біз бұл деректерді анықтап жатырмыз. Қоқыс төгушілерді ұстаудамыз, айыппұл саламыз. Айыппұл көлемі аз емес, 58340 теңге айып салынады. Яғни ондай заңсыздық үшін 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айып салынады. Шенеуніктер Қазбек би ауданы аумағында рұқсат етілмеген жерге қоқыс төгілген 52 орынды нақтылады. Аталмыш қоқыс үйінділерін ендігіде бюджет есебінен тазаламақ. Осы шаруаға жауапты болар мердігерлерді анықтау бойынша байқау өткізілген. На этот год мы ставим для себя задачу 15 свалок ликвидировать за счет бюджетных средств и 10 свалок ликвидировать за счет небюджетных средств. Күл қоқысты маңайға шашып, тұрмыстық қалдықтарды, қордалағандарды анықтау үшін полиция тарапынан 9 мобильді топ құрылды. Аталмыш топ мүшелері бір ай бойы қоқыс төгу заңдылығына нұқсан келтірушілерді нақтылап әкімшілік шара қолданған. На сегодняшний день... Бүгінгі таңда қаланы көркейту бойынша 5125 әкімшілік материал әзірленді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 26% артық. Соңғы бірнеше жыл біздің қаламыз қоқыс үйіндісінен арылмай келеді. Көше аралықтары үймандары қоқыс алаңына айналған. Октябрь ауданында 7000 текше метрден астам қоқысты тиісті орынға апарып төккен. Дегенмен үйінділер жер үйлер аумағы мен шахтаға тиесілі маңайларда да аз емес. Шенеуніктер олардың иелеріне тиісті хабарлама жолдап, заң талаптарын орындауға шақыруда. Также в этом году запланировано у нас в рамках Сонымен қоса биылғы жылы халық қатысуындағы қазына бағдарламасы шеңберінде сұрыптау станциясының жұмысшылар кентінде 9000 текше метрден астам қоқыс қалдығы шығару жоспарланып отыр. Біздің ауданда полицейлер қатысуымен 4 мобильді топ құрылды. Олар бүгінгі таңда 18 мәрте рейдтік іс-шара өткізіп, тұрмыстық қалдықты төгіп жатқан 5 автокөлікті анықтады. Жол бойына қоқыс қалдықтарын тастап кетушілер де жазалы болады. Жолды үйіндімен ластап кеткен үшін 2 жүк көлігі және 1 трактор жүргізушісі әкімшіліктік жауапкершілікке тартылған. Бақыт Климатова, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.